أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Hürmetli Müslüman cırçılık, cemaat. Biz İmam Abu Hanifa'nın hadis ilimindeki dengeyi adlı kitaplarına göre jalgastıramız. Osı sabahtarımızdan tüsünetimiz, İmam Abu Hanifa, İslam'da kanday bilim var, sonun bärin mengergen. Şarigi bilimlerin bärin mengergen. Eşkim bir pende İmam Abu Hanifa bilmey kaldı. Деп айтуға ақыш жоқ дінде, діни пәнде. Фудайл бин Айяд деген танымал ғалым. Оқыс айтады, «Кан Абу Ханифа раджулан фақихан ма'руфан біл фиқ». Имам Абу Ханифа фиқпен танылған, фиқта өте танымал кісі етті. «Мәшхуран біл вара». Сол фиқтан tanımaldığından asıp süsetin. Немесе mazhab imamı ekendiginden kem bolmaytın jäne bir tanımaldılığı var deydi. Ol taqvalıqta deydi. Negizi İmam Abu Hanifa mına awliyelerdin qatarında adam. Keremet körüngen taqvalıqta öte şın awliye bolğan kişilerin biri. Sondan biz кеудемиз көтер мақтана аламыз. Имам Абу Ханифа тек қана фиқпен емес. Я сонымен қоса мына ихсанмен кемелденген адам. Дин білесіздер, үш тармақты өз ішіне алады. Я иман, ислам, ихсан. Сол үшеуін толықтай бойына жинаған адам. Бұл Алланың нығметі. Бұл Алланың нығметі. Васиал мал өте бай болған деп. Ma'rufan bil iftal ala kulli man yutifu bihi. Kez kelgen qonağına siylik berip beredi degen. Qimbat bağalı siyliklar berip beredi. Saburan ala ta'limul ilm bil layl wan nahar. İlim üretüde kündüz tünü ilim üretüde hiç qaşan jalıpmagan deydi. Kündüz tünü ilim üretüde ешқашан жалықпаған дейді. Хасаниддин. Хасаниддин дегені дінді өте керемет ұстайды. Қиын алып кетсе аттап өтеді деген нәрсе жоқ. Кафирус самт дейді. Көп сөйлемейді дейді. Артық сөз сөйлемейді екен. Қалилул калам хатта тарида мәсәлатун фи харамин ау халалин. Аз сөйлейді дейді. Тек қана халал харам мәселесі келген кезде сөзі сол кезде шығады ғой дейді. Мүштахид қой. Ва кана юхсину ядуллу алал хақ. Хаққа жол бастауда, ақиқатқа жол бастауда өте кереметтілік танытатын дейді. Ыждағаттылық танытатын дейді. Хариман мин мали сұлтан. Башының ақшасынан алмайды екен, қазынадан ақша алып көрмеген екен. Білесіздер, мынау дін мамандары негізі қазынадан ақша алу керек. Дін қызметкерлері қазынадан ақша алу керек. Мына Түркияда сондай система бар. Басқа дін өкілдері, басқа мемлекеттерде де сондай система бар. Бізде негізі алдағы уақытта соған келу керек. Өйткені енді не дейді? Ол сөзіңе аты жоқ, шындық. Мынау біздің дін қызметкерлері садақаға қарап қалған. Система солай. Түсінесіздер ма? Бірақ дінде не еді? Мысалы, қазының мысалын айтады. Қазы қазынадан ақша алу керек. Болмаса, яғни бермей қойса, зұлымдықпен халық беру керек екен. Түсінесіздер ма? Халық беру керек екен. Немесе сол бір бай өзінің жауапкершілігін алу керек дейді. Дін қызметі солай. Сондықтан бұл кісі өзінің, енді өзінің еңбегі болып жатса, нұр үстіне нұр. Міне, Имам Абу Ханифа сауда мен айналысқан,
Sultanın akşasından almağın. Yani kaznadan almağın demek söz. وَإِذَا وَرَدَتْ عَلَيْهِ مَسْأَلَةٌ ف۪يهَا حَد۪يثٌ صَح۪يهٌ اِتَّبَعَهُ وَاِنْ كَانَ عَنِ الصَّحَابَ وَالتَّبِعِينَ وَإِلَّا قَاسَ فَأَحْسَنَ الْقِيَاسِ. Eğer bir meselede sahih hadis görse, soğan ilesedin dedi. Karanızlar, Fudail bin Ayyad, neyiz Hanafi mazhabın imamı emas. Bırak İmam Abu Hanife cahildaydı otkan. Sahih hadis görse, soğan ilesedin dedi İmam Abu Hanife. Bırak eskertip öttük, kanday sahih hadis? Yani özünün şartına sakes keletin sahih hadis görse, ilesedin dedi. Yani biri o aytsa emas, tushunasın mı? Biri sahih hadis kedise, onda bol ilesip öte bölüm degen emas. Ütkeni mutlak müştahit, iş kimden hüküm alığa akışı olgen. Tushunasın mı? İştihat dengeyine jettin mi? Mazhab kuratın dengeyine jettin mi? İş kimden sorauğa akın yok. Мен сондай деңгей. Типті сұраудың өзі харам болатын деңгей. Сол деңгейді қазіргі біздің жатағым өкілдері өздеріне қолданады ғой. Құран сүннет тұрған кезде адамнан сұраймыз ба деп. Түсінесіз бе? Қызық. Күлкілі. Құдай сақтасын адасудан. Сондай бір сахих хадис хабар келсе, сахабалардан келсе, табиғилерден келсе алатын дейді. Енді қараңыздар, хадис сахабадан келуі мүмкін, немесе табиғиден де келуі мүмкін. Бір табиғи пайғамбарымыз айтты деуі мүмкін. Сондай сенімді адам болса, оны да алатын дейді. Ал олардан мәселе таппаса, онда қияс жасайды дейді. Яғни осы мәселеге құсас, қандай Құран аяты бар, қандай хадис бар, соған салыстыра отырып не істейтін? Үкім алатын. وكانت ولادته سنه 80 امام ابو حنيفه туылған жылы 80 жыл дейді. Иә? 150 жыл Рәжаб айында қайтыс болды дейді. Хайзуран деген Бибаб Тақ деген жерде Тақ есігі деп аталатын жерде Хайзуран деген жерде жерленді дейді. صلي عليه 6 مرات من كثرة الزحام آخرهم صلى عليه ابنه محمد. Сондай бір қызық болған екен. Ол кісінің жаназасына келген адамдар сол жаназа оқылатын жерге сыймағандықтан дейді. 6 рет оқыған екен дейді. 6 рет жаназа оқыған ол кісіге дейді. Адамдардың соншалықты көп болғандығы дейді. Ең соңғысын баласы оқыған дейді. غسله الحسن بن عمارة ورجل آخر قلت زرت قبره غير مرة صدن فضائل بن عياد مزايدة الحسن بن عمارة أوكسن إمام أبو حنيفة جون درغاندي جنة بركسمين من برنشير أوكسن قبر زيارة تكمدي سونتا غالم دار من عرسن ده زغلر من عرسن سونتا سونتا أولي غالم دار زيارة تكمدي جاكس نرسي بار جاكس Бұның басы пайғамбарымыздан басталады. Сахабалар не істеді? Зиярат етіп тұрды. Сосын мені зиярат еткен адам қабірінде. Мен өзімді зиярат еткендей болады деп зияратқа қызықтырды. Түсіндіңіздер ма? Сондықтан қараңыздар сөзінің соңында имам Захаби және Ибн Насириддин Табақатул Хуффаз кітабында имам Абу Ханифаны келтірген дейді. Яғни мәселеміз қайда жатыр еді? Имам Абу Ханифа хадисте хафиз деңгейінде. Хадисте хафиз деңгей деген сөз болды. Ең патолог. Түсінесіз ма? Патолог. Фиқта патолог болған сияқты, ақида да патолог болған сияқты, хадисте де патолог болған. Дұрыс, хадис риwayat етумен айналыспаған. Хадиспен өмір бақи хадис шәкірттеріне хадис жеткізумен айналыспаған. Бірақ хадис жинап алған. Түсінесіз ма? Оқсы фиқпен айналысқан. Сол хадистен туындайтын жемістермен айналысқан. Сондықтан имам Ахмаш, имам Абу Ханифаның ғасырласы өте үлкен мухаддис, хадис ғалымы. Имам Абу Ханифа қарап айтқан сөзі бар. Иә? Біз аптекарымыз дейді.
аптекарымыз. Бізде халыққа керектің бәрі бар дейді. Хадис ол халыққа керек, ол дәрі сияқты. Сендер емшісіңдер, дәрігерсіңдер дейді. Яғни соның ішіндегі біздегі хадистің қайсысы кімге жағамды екенін сендер білесіңдер деген. Түсінесіңдер ме? Және бір ғалым Шейх имам Шамсуддин Мухаммад бин Юсуф ас-Салихи, Дамашқи Шафиғи, Шафиғи мазхабының ғалымы, Уқудут Джуман фи манақиб имам Азам Аби Ханифа Нуман деген кітабы бар екен. Шафиғи мазхабының ғалымы, Ханафи мазхабының негіздеушісі имам Абу Ханифаға арнап кітап жазған. Бабы сәлис ва әлі шурун фи баян кәсірат хадис. Сол имам Абу Ханифаның артықшылығының бірі дейді, ол кісі көп хадис жинаған. Ва каунихи мин аъянил хуфаз мин аль мухаддисин. Және имам Абу Ханифа танымал хафиз ғалымдардың қатарында. Яғни танымал хадис ғалымдарының қатарында. Ең жоғары деген сөз. Сол кезде айтады сол кітабында, иә, 319-шы бетінде айтады. Иалам рахимакаллах тааля анна имама би ханифа рахимахуллах тааля мин кибарил хуффазил хадис. Білді. Алла рахметіне бөлегір, яғни адамдарға, тыңдаушыларға айтып отыр. Имам Абу Ханифа ең үлкен хафиз ғалымдардың, хадистегі ең үлкен хафиз ғалымдардың қатарында дейді. Біз айттық, хафиз не дедік? 700 мың хадис жаттаған адам. Тізбегімен қоса. 700 мың хадисті жаттаған адам. Ва закараху хафиз ан-нақид Абу Абдуллах Захаби фи китабихи Мумтиъ. Имам Захаби Мумтиъ кітабында оны айтып кеткен дейді. Имам Захаби бір нәрсе ғалымдар жайында бір нәрсе деді ма, онымен ешкім таласпаған ба? Түсінесің ба? Онымен ешкім таласпаған. Ва табақатул хуффазул мухаддисин. Хадис мамандығындағы хафиздердің шежіресі атты кітабында да нәрсеген айтып кеткен дейді. Ва лақад асаба ва ажад. Сол айтқанда имам Абу Ханифаны хафиз ғалымдар қатарына қосқандығы еш талассыз дейді. Валаула касрати иътинаихи бил хадис ма тахайя лаху истинбат масаил фиқ. Негізі дейді, қараңыздар. Бұл кісі хадиске көп мән бермесе еді, көп мән бермегенде еді, ол кісі ондай фиқта мүжтахид бола алмас еді дейді. Түсінесіз ме? Мүжтахид болу деген сөз хадистің бәрін зерттеп тастады деген сөз. Зерттеп тастады. Қандай үкім алынады? Қараңыздар, имам Шафиғи бір оқиғасы бар. Имам Шафиғи деп. Ол кісі үлкен хафиз болған. Түнде жатып, имам Ахмад бен Хамбалдың үйінде қонақта болып жатып, бір хадисті ойланып жатады екен. Түнде жатады, ойланып жатып, таңертең ұйықтамайды ғой, таңертеңге дейін. Соншалықты қызып кеткен бір хадиске. Бұл мәселе қайдан шығады? Ахмад бин Хамбал имам Шафиғиді үйіне қонаққа шақырады. Шәкірті ғой. Сонда қызына айтады екен. Ұстазым келатыр, ғибрат алып қалды. Е? Содан қонаққа келеді де тамақты көп жеп қояды имам Шафиғи. Тамақты көп жеп қояды. Сосын кешке жатады да таңертең тұрып дәрет алмай намаз оқиды. Енді қыз емес пе, жас бала. Кетіп баратқан кезде сұрайды екен, менің сұрағым бар деп. Бұл кісі енді ғалым ғой, нағып тамақты көп жеді дейді. Сөйтсең ғалымдардың әдеті тамақты көп жемейді. Бұрын ғалымдар ғой, енді қазіргі ғалымдар мүмкін енді. Ана бір қызықтар, денелі бір ұстазымыз бар еді. Сол порциясын көп алып қойған ғой. Я ұстаз, үштен бірге бөлу керек емес пе деп айтады ғой асқазанды. Дұрыс дейді. Бірақ кімнің үштен бірі бөлігі деп айтады дейді да. Әркім өзінің үштен бірі бөлігін біліп алсын деп айтады. Сол сияқты имам Шафиғи көп жеп қояды екен. Сонда неге тамақты көп жеді дейді? Имам Шафиғиден сұраған кезде
Енді қызым осындай сұрақ қояйын деп отыр. Ізгілердің тамағы берекет, шипа, сондықтан көп жедім деген. Екіншісі, сіз кешке жатып дәрет алмай неге таң намазын оқыдыңыз? Мен бір хадис есіме түсіп, хадисті ойланып кетіп, таңертеңге дейін ұйықтамай жаттым деген. Міне мүжтәһид, қараңыздар, міне мүжтәһид. Бір хадисті таңертеңге дейін ойлаған. Содан қараңыздар, сол оқиғадан жалғастырып айтады. Сол оқиғадан 150 үкім алған екен. Бір хадистен 150 үкім алған. Сондай оқиға айтылған. Міне қандай деңгей іштияды. Келетті қазір мен мүштәһиттің дейді кейбір жатағым өкілдері. Өкініш көрей. Сондай күлкілі жағдайдамызда өкініш көрей қазір. Өйткені мүштәһит кім екенін білмей қалдық біз. Есімізге, ол үшін санамызға кірмейтіндей деңгей болып кетті. Сондықтан қазір көрінген хадис бар ма, аят бар ма дейді да, дәлел сұрайды. Әй, бауырым, дәлел сұрайтында сен мүштәһитсің ба? Дұрыс, жүрегіне орнықты болу үшін сұрайды. Бірақ ол фиқта айтылды десе, ол тоқтау керек. Хадис айтылмаса да, аят айтылмаса да. Түсінесің бе? Содан не істейді? Демек, адам өзі мүштәһид деңгейіне жету үшін хадисті қопарып тастаған болу керек қой, былайша айтқанда. Иә? Ішіп тастаған болу керек. Онсыз мүштәһид бола алмайды. Ал имам Абу Ханифа мазхаб құрған ама. Мүштәһид мұтлақ, ең жоғары деңгей. Содан не істейді? Осы хадиске көп мән бергені болмаса, неден үкім ала алмас еді? Иә? Фиқта үкім шығара алмаушы еді. Сондықтан ол кісі ең алғашқы мазхаб құрған адам деп айтқан екен. Одан кейінгі өмір және имам Абу Ханифаның мұхафиз болғандығына келесі ғалымның несі куәлігі. علامة محدث إسماعيل عجلوني بن محمد جراح الشافعي إمام جراح يا شافعي مصحاب إمامة أخت الجوهر الثمين في 40 حديث من أحاديث سيد المرسلين دين كتاب ده وهي ثبته المعروف بالرسالة العجلونية أطلنا دين كتاب النساء وزدت على ما فيها مسند إمام أبو حنيفة النعمان тануихан бианнаху мин ахли хазир шам. Белгілі адамдардың 40 хадис жеткізген риваяттарын жинаған ғой. Риваяттан 40 хадис жинаған. Әрбір ғалымнан не істейді? Кітабының атауына қарағанда 40 хадис, 40 хадис деді. Имам Шафидан жеткізген 40 хадисі. Сол кезде имам Абу Ханифаны да қосып қойдым дейді. Неге десе, имам Абу Ханифа осы саланың маманы дейді. Хадис саласының маманы дейді. Сума аллақ ала қаулихи имам Абу Ханифа Нұғман біл хашия ма насуху. Сосын сол кітапта айтып кетеді дейді. Хуа имам ал аимма хадил умма. Имамдардың имамы үмбеттің жол бастаушысы деп айтқан. Имамдардың имамы үмбеттің жол бастаушысы. Имам Абу Ханифа Нұғман бин Сәбит Аль-Куфи деп айтқан екен. 80-ші жыл туылды, 153 жыл қайтыс болды дейді. Ахаду мин удда мин ат-табиин Имам аль-Муштахидин. Табиғиндердің қатарында, иә? Сосын мүштахидтердің имамы. Талассыз дейді. Бір ауыздан ижмақ пен іштихад бабын ашқан адам, яғни мазхаб құрған адам алғашқы. Ла яшукку ман вақафа аля фиқхи ва фуруъихи фи сиати улумихи. Ол кісінің фиқын оқыған, иә, мазхабын оқыған адам ол кісінің өте терең ілімде екенін біледі дейді. Өте терең ілімде екенін біледі дейді. Ва ла джалалати қадрихи, үлкен дәрежеде екенін біледі дейді. Ва аннаху кана аъламу ан-нас бил китаб ва сунна. Және ол кісі
sünnette yani sahabalardan кейінгі ең білікті адам Kur'an'da sünnette білетін ең білікті адам екенін біледі. İmam Abu Hanife. Lianna şeria innama tu'khaz min al-kitab ve sünne. Өйткені масхаб деген Kur'an sünnetten алынады. Түсіндер ма? Масхаб неден алынады дейді? Kur'an sünnetten алынады. Со Kur'an sünnetten алған ол İmam Abu Hanife. Сонда қазір біреулер айтады ғой, сен масхабпен жүресің бе, Kur'an sünnetпен жүресің бе дейді. Сенсің ба? Сен қазақсың ба, әлде мысалы не бар? Наймансың ба дейді. Сенсің ба? Қандай сұрақ? Шала қазаққа енді ол ойланып қалады, шынымен мен қазақпын ба, найманмын ба деп. Енді шала қазақтар ойланып қалды. А бірақ сәл кішкене өзінің қазақ екенін білетін адам не деп тұрсың дейді ғой, дұрыс па? Сол сияқты Құран сүннетпен жүресің ба? Немесе жаңағындай масхабпен жүресің бе деген сұрақ осындай күлкілі мазақ сұрақ. Мазақ сұрақ. Екеуі бір нәрсе. Түсінесің ба? Құран сүннет, масхаб бір нәрсе. Сол масхаб дегеніміз Құран сүннетті бір-біріне қайшы келмейтіндей түсіндіріп беру. Міне болды, басқа еш нәрсе. Бірақ оны кім түсіндіріп береді? Сол деңгейге жеткен адам түсіндіріп береді. Ондай деңгейге жеткен адам имам Абу Ханифа. وَمَنْ كَانَ قَلِيلَ الْبِضَاعَةِ مِنَ الْحَدِيثِ فَيَتَعَيَّنُ عَلَيْهِ طَلَبُهُ وَتَحَمُّلُهُ وَالْجِدُّ وَالتَّشْمِيرُ فِي ذَلِكَ. Үткені дейді қараңыздар. Хадистен несі аз болған адам, потенциал аз болған адам. Ол бірінші от хадисті зейт дейді. Зенет. Иә? Ол жақсылап тұрып кірсе хадис талап етуге. Одан кейін үкім шығарады дейді, түсінесіз ба? Одан кейін масхаб құра алады дейді, іштихат деңгейіне жетсе. Сондықтан ол үкім шығарғанда сенімді негіздерден алу керек үкімді дейді. وَيَتَلَقَّى الْأَحْكَامُ عَنْ صَاحِبِهَا الْمُبَلِّغِ لَهَا. Сол дінді жеткізген пайғамбарымыздан алу керек дейді. Нақты пайғамбарымыздан жеткен хадистерден алу керек дейді. Сондықтан төрт масхаб имамдарды айтқан. Сахих хадис көрсеңдер, сол менің масхабым деген. Түсінесің ба? Сол менің масхабым дегенде айтады. Біздің алған демек масхабымыз сахих хадистен құралады деген сөз. Сен де сахих хадисті ала бер, амал ет. Бірақ бір шарт, егер мүжтахид болсаң не істейсің? Өзің сахих деп есептеген хадисті аласың. Сол сахих хадис көрсең, менің масхабым деп тұр ғой, мені Бұхарида келіп тұр ғой, бір жерде келіп тұр ғой деп, как будто өзін кімнің орнына қояды қазір біле? Өзін мүжтахидтің орнына қояды. Ол сахих хадис көрсең, менің масхабым деген кімге айтылған десе, мүжтахидке айтылған. Яғни Құраннан, сүннеттен үкім ала алатын, өздігімен ала алатын адам. Біз айттық, бұл деңгейге имам Абу Ханифа неше жылда жетті? Күні-түні оқумен. 20 жылда жетті. Соны түсінбейтін қазіргі жатағым өкілі келетті, әл намаз бастағанына әрі кетсе бір жыл болды, бірақ намаз бастадың жарайды. Ілім оқыған жоқсың ғой сен. Бір ай оқыдың ба жоқ па? Өзі Құран сүннеттен үкім алады. Имам Абу Ханифа 20 жылда Құран сүннеттен үкім аласа, анау келеді де 2 айда, 1 айда өзі Құран сүннеттен үкім алады. Ол да адам ғой, мен де адаммын дейді да. Сондай сөздер бар. Айтылып жүр өкінішке орай. Жатағының өкілдерінде айтылып жүр. Ана араб тілінде рижал дейді. Рижал дегені еркек деген сөз ғой. Ол жерде бірақ ана мүшен мақсат етіп тұрған жоқ та, сипатта ер екен дейді ғой. Сонда біреу айтқан ғой, ол да еркек, мен де еркекпін ғой деген ғой, енді бір жатағым өкілі. Жоқ дейді, ол еркек дейді, сенің ана мүшең бар деген сөз ғой. Сондықтан сен мүшеңді мақтанба, ол жерде еркектік ол ілім сипатын айтып тұр дейді да. Алла тағала есіген білгендеріміз амалды нәсіп етсін. Субханакаллаһумма ва бихамдика, нашһаду ан ла илаха илля анта, нәстағфирука ва нәтубу илейк. Амин. Аллаһу акбар.